Жаханда жағдай әлі де күрделі. Салдарынан кейбір елдер карантин талаптарын қайта күшейтті. Себебі кеселді жұқтырушылар саны едәуір көбейген. Ерікті түрде екпе алушылар да күрт азайыпты. Мәскеуде коронавирустың өршуіне байланысты сақтық шаралары қайтадан күшейтілді. Барлық қызметкерлер үшін 20 маусымға дейін демалыс жарияланып, егде жастағыларға үйден шығуға тыйым салынды. Сонымен қатар сауда орындарындағы ойын алаңдары, хайуанаттар бағы уақытша жұмысын тоқтатты. Ал мейрамханалар мен тамақтану орындары тек 23:00-ге дейін жұмыс істейді. Пандемия басталғалы бері Ресейде 1 200 000 адамнан COVID-19 анықталған. Мамандар вакцинациялау арқылы ғана ұжымдық иммунитетке қол жеткізе аламыз деп отыр. Түркияда бүгіннен бастап 35 жастан асқан азаматтарға вакцина егіле бастады. Соңғы күндері тәулігіне 1 000 000-нан астам адамға екпе салынды. Бүгінге дейін елдегі ересек халықтың жартысынан астамына, яғни 40 миллионға жуық адамға вакцина егілді. Маусымның соңына дейін 35 жастан асқан азаматтардың барлығына екпе салып бітеміз деді елдің денсаулық сақтау министрі. Осылайша жалпы халықтық иммунитет қалыптасуы тиіс. Халықтың вакцина салдыру да белсенділігі жоғары. Көптеген емханаларда екпе салдырғысы келетіндер кезде күтуге мәжбүр. Карантин мен жаппай вакцинациялаудан соң Түркияда вирустың таралуы күн өткен сайын азайып келеді. Швеция тұрғындарына COVID-19-ға қарсы вакцинаның үшінші компоненті ұсынылады. Мемлекеттің қоғамдық денсаулық сақтау агенттігінің хабарлауынша, коронавирустың инфекцияға қарсы екпенің үшінші дозасы осы қыста 80 жастан асқан азаматтар үшін қажет болуы мүмкін. Вакцинаның үшінші компонентімен қарттар үйінде тұратын немесе иммундық жүйесі әлсіреген қарт адамдардың егілетіні айтылған. Қоғамдық денсаулық сақтау агенттігі алдағы 2 жыл ішінде егу шараларының қажеттілігін бағалау барысында қосымша қайта вакцинациялау қажеттілігі туралы қорытындыға келді. Жапония үкіметі вакцинация төлқұжаттарын келесі айдан бастап енгізуді жоспарлап отыр. Жапондық бизнес қауымдастықтың өкілдері жұмысшылардың шетелдік сапарларға шығуын қамтамасыз ету мақсатында Еуропалық одақ сияқты вакцинация паспортын енгізуді талап етіп отыр. Ал Ұлыбританияда 21 маусымға жоспарланған карантиндік жеңілдер бір айға шегерілді. Дельта деген жаңа атаумен танылған вирустың үндістандық штамын жұқтырғандар саны бұл елде артып келеді. Соған байланысты үкімет шектеулерді шілденің 19-ына дейін созды. Осы уақыт аралығында 10 миллионға жуық тұрғын екпе қабылдап үлгереді деген болжам бар. Биліктегілер қос компонентті салдырғандар үшін індеттің жаңа штамын жұқтыру қаупі төмен екенін ескертті. Қайраттың жұлдызы жаңалық қызметі.